Семейдегі қызыл жартай қоғамының емхана дәрігерлері 63 жастағы ресейлік Василий Жилиннің туған туыстарын іздестіруде. Ол бірнеше жыл қатарынан Қазақстанның әр қаласында жұмыс істеп күнелтіп келген. Қаңтар айында Семейге келген Василий аязда үсіп екі аяғынан айырылған. Құжаттарын да жоғалтқан. Көші-қон полициясы оның соңғы рет Ресейдің Томск облысында тіркеуде болғандығын анықтаған. Сол жақта туыстары да болуы мүмкін дейді қызыл жартай қоғамының мамандары. Қазір мүгедек болып қалған азамат еліне өздігімен оралып туыстарын іздестіруге қауқарсыз. Қазір көші-қон полициясы арқылы бұл азаматтың Ресейдегі туыстарын іздеп сұраныс жасатып жатырмыз. Өзі жақындарының көз тірі ме білмейді. Біз қолымыздан келгенше көмектесеміз. Туыстары табылмаса, уақытша біздің емханада болады.